Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырып өзіңе деген махаббаттың жоқтығының белгілері. Өзіңе деген махаббат адам өмірінде ең маңызды құрал. Өзіңнің шекараңды қоюға, өзіңе деген сенімге ықпал ететін нәрсе. Бірінші, кінәлі сезіну. Өзіңізді әрдайым кінәлі сезінесіз. Кімде қандай жағдай болмасын, өзіңізді ыңғайсыз сезінесіз. Кейде өз жетістігіңіз үшін ұяласыз. Басқа адамдар сәтсіздікке бой алдырып жатса да. Екінші, өзіңізге экономдайсыз. Сізге уақытыңыз бен ақшаны өзіңізге жұмсағыңыз келмейді. Және әдемілігіңізге, демалысқа, дамуыңызға құртқыңыз келмейді. Үшінші, дұрыс тамақтанбау. Қалай және немен тамақтанып жатқаныңызға мән бермейсіз. Жан дүниеңіз ауырғанда артық тамақтанып, жанның жарасын тамақпен басасыз. Төртінші, жоқ деп айта алмау. Сіз біреуден көмек сұрауға қысыласыз және өзгеге жоқ деп айта алмайсыз. Сізге зиян болып тұрса да. Бесінші, өзгенің пікіріне тәуелдісіз. Сіз үнемі өзгелерге не ойлайды деген оймен, қорқынышпен өмір сүресіз. Алтыншы, мақтау қабылдай алмайсыз. Сізді мақтап жатқанда қолайсыз сезініп аяқталасыз. Жетінші, өзгемен өзіңізді салыстыру. Үнемі өзіңізді басқамен салыстырасыз. Солай самооценкаңызды төмендетесіз. Сегізінші, өзіңізге көңіліңіз толмайды. Сіздің үнемі өзіңіздің дене бітіміңіз және салмағыңызға көңіліңіз толмайды. Тоғызыншы, сәтсіздіктер. Сізді жеке өміріңізге үнемі сәтсіздіктер орын алады. Осы ақпараттар пайдалы болса, менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Қоңырауды басып қойыңыздар.